Барлықтарыңызға сәлем, құрметті оқырмандар, құрметті талапкерлер. Бізде бүгін ағылшын 0-ден еркіндікке дейін. Бізбен бірге ажырамай, соңына дейін болыңыздар. Бізде бүгін үйрететін ұстаз, мұғалім бұл Нұрбол English. Өзімді таныстыра кетсем, өзім осы ағылшын тілін үйреніп жүргеніне шамамен 6 жыл болды. Осы алынған тәжірибемді сіздермен бөліссем деген ниетім бар. Бұл жерде енді айта кетсем, көріп тұрғаныңыздай сіздерге сөйлемдер беріледі. 0-ден бастап, Құдай қаласа еркін деңгейге бірге оқып, бірге дамитын боламыз, иә. Енді басты ерекшеліктеріміздің бірі, бұл жерде сіздерге мысалдар беріледі, сөйлемдер беріледі, және де сөйлемдермен қоса бізге визуально бекіту үшін суреттер беріледі. Енді сіздерден сұрайтынымыз, құрметті талапкер, бұлардың барлығын менімен бірге қайталап, ерінбей жазып, конспектілеп, бекітіп, барлығын бояу керек болса бояп, сызу керек болса сызып, маркермен түртіп қойсаңыздар, түртіп қойыңыздар, иә. Бұл өте маңызды. Себебі біз енді бастап жатқаннан кейін болғандықтан бізге осының барлығын жазып, қайталау міндетті, иә. Егер сіз үйіңізде бір бос бөлме болса, сол бөлмеге барып, менімен бірге айтылған ағылшынша сөздерін қайталап отырыңыздар, иә. Себебі бұл өте өзіңізге керек нәрсе, өте пайдалы деп ойлаймын. Сіздерге пайдалы болады деген үміттемін. Жақсы, иә. Осыны түсіндірдік. Енді бізде ең алғашқы бастайтын дәрісіміз, иә, алғаш дәрісімізді біз ағылшын тілінде ең жиі таралатын, ең жиі қолданылатын уақыттан бастағымыз келіп отыр. Ол әрине бізде present simple ережесі, иә. Көріп тұрғаныңыздай бізге міне суреттермен берілген сыйлық және simple, иә. Present-тің тағы бір мағынасы бізде бұл сыйлық дегенді білдіреді. Екінші мағынасы осы шақ, иә. Бірінші мағынасы айттық, иә, тағы бір қайталай кетейік. Бірінші мағынасы ол сыйлық болса, екінші мағынасы жаңағыдай осы шақ, және де үшінші мағынасы мына презентация деген сөз бар ғой, осы сөзден шыққан, иә. Біреуге жаңағы көрсету, біреуге таныстыру деген сияқты мағыналарға келеді, иә. Яғни бұнымен айтқым келіп тұрғаны, құрметті оқырман, жалпы ағылшын тілінде кейбір сөздер бірнеше мағынасын қамтиды екен. Сол бірнеше мағынасын білу бізге жақсырақ болады. Яғни контексті түсіну үшін, аудару үшін бізге көмегін, септігін тигізеді деген үміттемін. Сол себептен бұл айтылып отыр, иә. Суреттерге назар аударсақ, бұл бізде сыйлық, жаңағы present деп айттық, бір аудармасы. Екіншісі simple деген, міне бұл ойыншыны егер Counter Strike ойын ойнаған болсаңыз, или қазірде ойнайтын болсаңыз, бұл ойыншыны білуіңіз қажет, иә. Бұл енді әлемдегі ең қатты ойнайтын ойыншылардың бірі. Аты simple. Сіздерге сол оңай болу үшін, қызықты болу үшін осындай форматта істеп жатырмыз, иә. Енді жақсы, бұны айттық. Present simple-дың аудармасы жай осы шақ. Міне бәрі жазылып тұр. Және де міне жақша тұр. Бұл жақшадағы нәрсе бізде транскрипция деп айтылады, иә. Енді транскрипцияны түсіндірместен бұрын, құрметті оқырмандар, талапкерлер, біздер жалпы сіздерге айтқымыз келеді, ағылшын тілінде жалпы 26 әріп бар, иә. 26 әріптен бөлек бізде 43 дыбыс бар. Осы біз 43 дыбысты дұрыс меңгермей, сөздерді дұрыс айта алмауымыз мүмкін. Себебі менде көптеген оқушылар бар, грамматикасы жақсы, ойларын жақсы еркін айтады, еркін білдіреді, бірақ кейбір кезде осы қарапайым сөздерден грубый ошибка жібереді, өрескел қателік жібереді. Оны сол қателіктерге ұрынбау үшін сіздерге мына бірінші айтады ғой, фундамент қалаған кезде, іргетасын қалаған кезде біз осылай транскрипциямен осындай бір қарқында жұмыс істеуіміз келіп отыр, иә. Бәлкім, иә, басында қиын болар, бірақ білесіздер, білімнің басы бейнет, соңы зейнет. Сол себептен соңына дейін шыдауға сұраймыз, иә. Бірақ та бұл өздеріңізге жақсы болады. Бірақ қазір қадірін түсінбеулеріңіз мүмкін. Бірақ дегенмен қазір транскрипциямен бірге жазып, менімен бірге қайталап жұмыс істейтін болсаңыз, сізден Құдай қаласа ертең күшті нәтиже шығады деген үміттемін, иә. Үзбей, уақытылы, өнімді қайталап бәрін жасап отырсаңыздар, міндетті түрде сіздерден нәтиже шығады. Жақсы, енді қарайық. Мына транскрипцияға мән берген кезде үстінде осындай бір белгі тұр. Бұны біздер екпін белгісі дейміз. Егер осындай белгі тұрса, міне мынандай белгі тұрса үстіндегі, иә, бұл бізде екпін белгісі. Осыдан кейінгі сөз, яғни екпінге түседі. Яғни бұл жерде екпін бірінші буынға түсіп тұр, иә, көріп тұрсыздар ма? Былай сарымен бас әріппен әдейі белгілеп қойдық, астына сызып та бердік, әдейі осы екпінді көрсету үшін. Ударение дейді ғой. Ударение бірінші буынға түсіп тұр. Present, иә. Көріп тұрғаныңыздай транскрипцияда з деп жазылып тұр, ал жазылған кезде мына өзінің сөзінде с деп келіп тұр.
яғни бұны бір present деп оқымаймыз бұны, иә. Бұны керісінше жазылған кезде s деп жазылды, бірақ айтылған кезде s деген әріп з-ға айналып кетті, иә. Present, иә, present. Көрдіңіздер ма? Е де түсіп қалды, s-тің орнына з оқылып кетті. Осындай ерекшеліктер бар. Транскрипцияны егер мынандай ғой, бір жаңа сөз көрсеңіз ағылшын тілінде, міндетті түрде осы сөздіктен қарап алуымыз қажет. Себебі оның қалай дұрыс оқылуын біз білмесек, оны қате айтып қоюымыз мүмкін. Тіпті оның қарапайым сөздің өзінде. Кейбіреулер мысалға love деген сөзді love деп оқып атады. Love деп оқу өте өрескел қателік. Сол себептен сіздер жаңа сөздерді көрсеңіздер, осындай бір сөздіктерден, Cambridge Dictionary болсын, Word Hunt болсын, Merriam-Webster болсын, барлығынан ерінбей қараңыздар, иә. Оны Құдай қаласа алдағы уақытта түсіндіреміз. Жақсы, енді бірінші буынға түсті екпін. Екінші сөз simple, иә. Simple. Дәл солай. Бізде екпіннің белгісі тұр. Одан кейінгі сөз бізде бірінші буынға түсіп тұр, то есть екпін, иә. Негізгі екпін, иә. Simple, иә. То есть қараңыздар. Present simple, иә. Мына қазақша сияқты. Present simple, иә. Дәл солай. Енді жасалу жолына қарайтын болсақ, логикасы мынадай, қағидасы қатты қиын емес. Бірінші кезекте, бірінші орында subject тұрады, және де verb дейді. Бұл бізде етістік. Бұл жерде оп-оңай. Біздер мысалы сөйлем құру үшін бізге міндетті түрде бастауыш қажет, және де етістік. Осылай біз жаңағыдай болымды сөйлемді құраймыз екен, иә? Бастауыш және етістік. Ағылшынша оны біз subject plus verb деп атаймыз. Немесе қысқартып s plus v деп аббревиатурасын әдейі жазып қойдық. Дәрісіміздің соңына дейін осылай сізге нұсқаулық ретінде үстіне жазылып тұрады. Бұл бізде сіздерге еске салып отыру үшін. Subject ол бізде зат есім, тағы да бір айта кетейік. Verb бізде етістік, иә. Өте керемет. Енді міне, бастауышқа келетін болсақ, есімдіктерін қайталайық. I, you, we, they, иә. Егер мен тез айтып отырсам, кешірім сұраймын, иә. I, you, we, they. Ол бізде I деген ол мен, you деген сен, we деген біз, they деген олар. Қарап отырсаңыздар, you деп бізде мысалға екінші шақтың екі түрі бар, иә. Сен және сіз деген. Ал бірақ ағылшын тілінде you деп, сен деп те, сіз деп те қолданыла береді, иә. Соның бір ерекшелігі, иә, деп қабылдаңыздар. Керемет. Ал енді мен, сен немесе біз, олар бір нәрсе істеді деп айтып көрейік, иә. Бастауышты айттық. Енді соған бір қасына бір етістік керек. Сөйлем құру үшін осы бастауыш және етістік керек. Және де ағылшын тілінде біз сөйлем құрған кезде етістіксіз сөйлем құра алмаймыз. Бізге міндетті түрде бастауыш және де етістік қажет, иә. Енді мысалын қарайық. I work. Суретте көріп тұрғаныңыздай, бұл кісі не істеп жатыр? Әрине жұмыс істеп жатыр, иә. Жұмыс істеп жатыр, иә. Қарқынды жұмыс істеп жатыр. Сол себептен мен жұмыс істеймін деп айту үшін бірінші есімді қолданылады. I work. Мен жұмыс істеймін. You work. Сен немесе сіз жұмыс істейсің немесе істейсіз. Өте керемет. Менімен бірге қайталап отырыңыздар. Ерінбеңіздер, иә, ұялмаңыздар. Менімен бірге қайталап отырыңыздар. Тыңдап алмайды, иә. Ондай қатты ұялудың қажеті жоқ. We work. Біз жұмыс істейміз. They work. Олар жұмыс істейді. Тағы да бір қайталай кетейік. Бізде міне бастауыш I, you, we, they. Және де бастауыштан кейін міндетті түрде не келеді? Дұрыс, етістік. I work. You work. We work. They work, иә. Осылай. Енді міне, сөйлемдерге көшсек, енді мысал ретінде, иә. Мысалында міне, бізде жаңа айттық, нұсқаулықтар осылай беріліп отырады. Subject plus v, иә. Subject және verb. Бастауыш, етістік. Қараңыздар, бірінші сөйлем суретте дәл осылай кісі жұмыс істеп отыр. Енді соны біз айтуымыз керек, иә. Бұл жерде мынандай сөйлем берілген. I work here, иә. Мен осында. Here деген сөз осында. Мен жұмыс істеймін осында, иә. Осында мен жұмыс істеймін деп аударылады. Енді бұл сөздердің оқылуына бірінші мән берейік, құрметті оқырмандар. Көріп тұрғаныңыздай I, иә. I walk. Не көрдіңіздер ме? Бізде екі қос нүкте сияқты белгі беріліп тұр. Бұл бізде созу белгісі деп атайды, иә. Ол жерде транскрипцияда біз I walk, иә.
созып оқимыз сәл. Walk, иә? Мына жерде бір екі о сияқты ма деп оқисыздар, иә? Созып кішкене. I walk, иә? Here. Көріп тұрғаныңыздай, құрметті оқырмандар, құрметті талапкерлер, мен бұл жерде британдық акцентті алдым, иә? Жалпы ағылшын тілінде жалпылама, иә? Көп қатты акцентке кірмей ақ қойса, екіге бөлінеді. Ол бірі британский болса, бірі американский. Осы мен енді британский таңдап отырғанның себебінің бірі, мына мектепте, университетте, академиялық ағылшын көбінесе осы британдық тілде жүзеге асады. Сол себепті барлық транскрипциялар бізде ағылшын, яғни британский акцентте берілді, иә? Соны бір ескеріп қоясыздар. Бірақ өзімнің айтып жатқан сөзімде, егер де американдық акцент естіліп жатса, бұған енді кешірім сұраймыз, себебі менің өзімнің сөйлегенімде бір аралас үйренгендіктен кейбір жерде американшық айтып қалуым мүмкін, американдық айтып қалуым мүмкін, кейбірінде британша айтып қалуым мүмкін. Менікі бір сондай смешанный, бір гибрид болып қалған, иә? Егер мамандар көріп не істеп отырса, айып етпеңіздер, иә? Менде бір сондай бір кемшілік бар енді. Егер сондай қателіктер болса, алдын ала сізден айып етперсіздер, иә? Жаңылмайтын жақ сүрінбейтін тұяғы жоқ дейді. Жақсы. Және де ескере кететін нәрсе, құрметті талапкерлер, мына R деген әріп, иә? R деген әріпті ағылшын тілінде лондондықтар, британдықтар R-ны айтпайды, иә? I walk. Міне транскрипцияда бізде R деген жоқ. Сол себептен I walk, иә? Британдықтар осылай айтады екен. Ал егер бұл жерде американдық айтатын болса, керісінше мына R деген әріптерді олар айтады екен. Мысалға, I work here деп айтады екен, иә? R-ларды олар білдіреді әдейі. Ал бірақ британдықтар керісінше R-ны жұтып қояды. Мысалы, I walk here, иә? I walk here. Иә, мен кішкене х-ны қатты шығарып жібердім, кешірім сұраймын, бірақ I walk here. Мен, иә, here деп. I walk here. Мен командай басқаша х-ым шығып жатыр мен. I walk here. Осылай, иә? Жақсы. Келесі суретте көріліп тұрғандай бір оқушы немесе студент не істеп жатыр? Оқып жатыр, иә? Енді осыны сөйлем қылып айту үшін бұл жерде I сөзі қолданылған, ол бізде аударылады мен. I study, иә? Мен оқып жатырмын, иә? Мен оқып жатырмын. Мен немесе мен оқимын деп аударылады. Айтылуы транскрипциясы міне. Иә, біз транскрипцияны айттық па? Транскрипция дегеніміз ол мына сөздің қалай дұрыс оқылуына жауап беретін ереже. Көріп тұрғаныңыздай сізге нұсқаулық ережесі берілген. Мына сөз мысалға и деп оқылмайды, керісінше транскрипцияда I деп берілген, иә? Сол себептен бұны I деп оқимыз. Және де міне транскрипцияда берілгендей study. I study. I study, иә? I ол мен, study оқимын. Екеуін қосқан кезде мен оқимын, иә? Студент сөзінен шығып жатыр, иә? I'm student десеңіз, мен оқушымын, иә? I study, мен етістік болғандықтан мен оқимын, иә? Бұлай қарап отырсаңыздар ұқсас. Student, study. Сол сөзден шығады екен, иә? Өте керемет. Енді қарайтын болсақ, міне бізде екпін белгісі тұр. Бұл белгі келсе, міндетті түрде содан кейінгі әріптерге екпін түседі деп белгі беріп тұр, иә? Соны еске сақтап алыңыздар. Бастапқы уақытта осылай сіздерге транскрипция арқылы береміз. Сіздерге айтайын, басқа оқулықтарда, кітаптарда егер оқитын болсаңыз, ағылшынша бұндай транскрипция сіздерде еш жерде берілмейді. Тек қана сөздіктерде немесе арнайы бір түсіндіріп кету үшін осындай нұсқаулықтар ғана беріледі. Ал негізінде ертең кітап оқыған кезде, басқа да бір, мысалы білмеймін, бір журнал немесе бір мақала оқыған кезде ағылшынша сізде бұндайлар болмайды. Бұл сізге андай үйрету мақсатында жазылып жатқан бір нұсқаулықтар, иә? Соны бір ескеріп қоярсыздар. Керемет. Келесі сөйлем бізде суретте көріп тұрғаныңыздай бір кісі түсінді, бір нәрсені жақсы түсінген. Сол себептен біз мен түсіндім деп дәл солай манағыдай I understand. I understand, иә? Мен түсіндім деп аударылады. Мына етістік жалпы бір нәрсені түсіндім, түйдім деп аударылады. I дұрыс оқылуы understand. Қарап отырсаңыз, бастапқы буында бір астында бір үтір тұр, иә? Көріп тұрсыздар ма міне? Үтір тұр. Бұл бізде қосалқы екпін дейді, иә? И және де үстінде тағы бір екпін белгісі тұр.
Бұны егер үстінде тұрса, осындай екпін белгісі, бұл бізде негізгі екпін дейді. Астында тұрса егер, оны қосалқы екпін дейді. Значит, бұл сөзде екі жерде екпін келеді екен. Бірінші буында қосалқы екпін болса, үшінші буында негізгі екпін түседі. Сонда былай оқимыз. I understand. I understand, yeah? Мен түсіндім. I understand. Түсінікті ма? Менімен бірге қайталаңыздар, ұялмай. I understand, yeah? Себебі құрметті оқушылар, қайталау білім анасы дейді. Менімен бірге қайталап отырыңыздар. Егер үйіңізде бос бөлме болса, сол жаққа барып, мен айтқан сөздерімді, сөйлемдерімді бірге қайталап жазып отырыңыздар. Жазып отыру негізде өте жақсы. Осы білімнің бекіне түсу үшін осыны қайталап жазып отыру аса қажетті нәрсе. Соны ескерерсіздер. Жақсы, келесі сөз соған ұқсайтын нәрсе. Екі адам сөйлесіп жатыр, біреу жағы сөйлемін айтып жатыр, келесі адам оны түсінді. Енді осы суретте мен сені түсіндім деп айту үшін біздер былай айтамыз. I understand you. I understand you. Мен түсіндім сені. I understand you. I understand you. Мен түсіндім сені. Егер қайталап отырсаңыздар өте керемет. Егер құрметті талапкерлер, егер түсінбей жатсаңыздар, артқа апарып тағы бір қарап шығыңыздар. Ешқандай әбестік жоқ. Себебі біз бәріміз адам болғаннан кейін кейбір кезде дұрыс түсінбей қаламыз, зейін қойып тыңдамай қаламыз. Сол себептен ерінбей артқа қойып тыңдап алыңыздар. Тағы бір түсінбей жатсаңыздар. Келесі сөйлем бізде қысқа нұсқа сөйлем. Мына көріп тұрғаныңыздай оқушы сондай бір білімпаздығын көрсеткісі келіп тұр, паш атқысы келіп тұр. Бұл білу деген нәрсе біздерде ағылшын тілінде етістік know, know деп жазылады, бірақ know деп айтылмайды. Бұл жерде андай кісі түсіп қалады айтылған кезде. То есть I know it. Осылай, міне транскриптада осылай берілген. I know it. Айтылуы бір жоқ деген сөзге ұқсайды. No деп, I know it. Мен білемін бұны, немесе осыны. I know it. Бірге қайталайық, тағы бір рет. I know it. Мен бұны білемін, немесе мен мұны білемін. Көріп тұрсаңыздар, мына қазақ тілінде кейбір кезде мына сөздердің орнын ауыстырып жіберсек, мағына өзгермеуі мүмкін. Бірақ ағылшын тілінде біз мына бастауышты етістікпен екеуінің орнын ауыстырсақ, мүлдем бізде ағылшын тілінде сөйлем құралмайды. Мына олар андай железное правило дейді ғой, осыған міндетті түрде сақтаңыздар. Болымды сөйлемде міндетті түрде бірінші орында зат есім, бастауыш, және содан кейін етістік. Осыны еске сақтап алыңыздар. Бұл бір ажырамайтын бөлігі. Subject плюс verb. Көріп тұрғаныңыз, I know it. Немесе ағылшындар мысалға no, I eat деп сөз болмайды. То есть міндетті түрде бастауыш келу керек, етістік, және де содан кейін баяндауыш деген сияқты. Келесі сөйлем. Дәл соған сөйлемге ұқсас, сәл баяндаушымен берілген, қосымша ақпарат берілген. Енді аударатын болсақ. I, бұл мен, know, жаңа айттық. Бұл қандай дедік аудармасы? Білемін. Егер дұрыс айтсаңыз, керемет жансыз, зейініңіз мықты екен. I know it very well. Мен бұны өте, very деген өте, well деген жақсы. Мен бұл нәрсені өте жақсы білемін. Осылай аударылады, Көріп тұрғаныңыздай, суретте бір бала бұл нәрсені өте жақсы біледі екен, I know it very well. Мен бұны өте жақсы дәрежеде білемін дейді, Дәрежені өзім қосып жібердім, чтобы түсінікті болу үшін. Транскрипцияға мән берейік. I know it. Мына жақта бізде не белгісі? Естеріңізде ма? Бұл бізде екпін белгісі. То есть ударение екпін осы бірінші буынға түседі. I know it very well. Біз сіздерге осылай әдейі бас әріппен және де астын белгілеп сызып беріп қойдық. Былайша айтқанда сізге дайындап беріп жатырмыз. Енді сіздерге осыны жазып жай ғана біліп алу керек болып тұр. Егер түсінбесеңіздер, тағы бір артқа айналдырып қарап аларсыздар. Немесе онда да түсінбесеңіздер, бізге хабарласып сұрарсыздар. Біз егер қолдан келсе айтамыз, егер білмейтін болсақ, біз білетіндерден сұрап жауабын беруге тырысамыз, қолдан келгенше. Жақсы, келесі сөйлемге көшсек, ол бізде міне
транскрипция деп жатырмыз. Неге айтылу маңыздылығын түсіндіретін кез келді, иә. Қарап отырсаңыздар, бұл жерде жақсы мысал берілген. Мысалы, бұл жерде live, мына жерде де live, иә. Енді мына транскрипцияға мән берсек, құрметті оқушылар, бұл жерде оқылуы live деп жазылып тұр, міне транскрипцияда. Сізге сарымен әдейі белгіленіп тұр. Ал мына жақта live деп тұр, иә. Осыған қазір тоқталатын боламыз. Оған тоқталмастан бұрын мына in деген сөзге мән берсек, суретте көріп тұрғандай Қазақстан, бұл етістік, I деген манағы өткенімізде ол есімдік, мен live бір жақта өмір сүруді білдіреді, иә. I live өмір сүремін. Қазақстан, иә. Мен Қазақстан өмір сүремін, иә. Енді бұл жерде қарасаңыздар, бізге қазақ тілінде айтатын болсақ, жатыс септігі керек, иә. Қазақстанда, мына мысалы, жатыс септігінің несі бар ғой, жалғаулары. Да, де, та, те деген, иә, осылай. Қазақстанда, Алматыда, Ақтөбеде, Астанада деген сияқты. Осы да, те, та, те деген батыс септігінің жалғаулары in деген сөзбен беріледі, иә. Айта кететін нәрсе, егер айтылып жатқан аумағыңыз, айтылып жатқан сөздің мысалы ел, мемлекет сондай бір үлкен аумақты болса, in деген сөз қолданылады. Ал керісінше айтылып жатқан сөйлеміңіз немесе нәрсеңіз сондай бір кішірек болса, мысалға айтайық, аурухана, университет немесе мектеп деген сияқты, ол кезде at, иә, at деп қолданылады. At school, at park, саябақ, at hospital, аурухана. Ал егер жаңағы айтқанымдай тағы бір қайталайын, үлкен кең ауқымды жерлер болса, кең ауқымды аймақ болса, in деген сөз қолданылады. In Kazakhstan, in America, in London, in тағы қандай бар, in Russia, in тағы қандай. Иә, сондай үлкен аумақты жерлерде in қолданылады. Ал одан кішіректері at, иә. Осыны енді Құдай қаласа алдағы уақытта тереңірек, түсіндіріп айтатын боламыз. Енді транскрипцияға мән берсек, I оқылады live, иә. I live in Kazakhstan. Көріп тұрғаныңыздай буын, қосалқы буын, Kazakhstan, иә. Міне келесі үшінші буынға негізгі екпін түсіп тұр. Және де одан кейінгі қос нүкте беріліп тұр. Сәл созамыз, иә. I live in Kazakhstan. I live in Kazakhstan, иә. Тағы бір қайталайық. I live in Kazakhstan, иә. I live in Kazakhstan. Мен Қазақстанда тұрамын, иә. Осылай аударылады сөз. Ал енді осыған ұқсас сөз, иә. Қарап отырсаңыздар, міне астында тұр. Егер суретке қарап тұрғаныңыздай live stream дейді, иә. Бұл бізде білесіздер, мысалы әлеуметтік желіде немесе телевизор қараған кезде бізде мысалға үстінде live деп тұрады, иә. Live деген жазу бізде тікелей эфир деген сөзді білдіреді, иә. Қарап тұрсаңыз, live деген сөз екі мағына береді екен, иә. Live деген ол бір мағынасы өмір сүру, иә. Бір тұрғылықты мекенде өмір сүру. Екінші мағынасы live, яғни бұл жерде эфирде, яғни тікелей эфир деген мағынаны білдіреді. Көрдіңіздер ме? Айырмашылығы тек осы айтылуында, дыбысталуында, яғни pronunciation дейді, дыбысталуында. Live өмір сүру, live тікелей эфирде, иә. I am live now. I'm live now, иә. Эфирдемін, мен эфирдемін дәл қазір, иә. Көрдіңіздер ме? I am live now. Мен тікелей эфирдемін. Қарап отырсаңыздар, бірақ қана дыбыстың өзі, егер өзгертіп жіберетін болсаңыз, дұрыс қате айтатын болсаңыз, сөйлемнің құрылымы тіптен өзгеріп кетуі мүмкін, мағынасы, иә. Сол себептен осы дыбыстар, осы транскрипция бізге өте маңызды. Осының айырмашылығын сізге түсінікті болу үшін, осылай сізге транскрипциямен беріп жатырмыз, иә. Ал жақсы, түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі сөйлемге қарайтын болсақ, міне. Бұл да бізде исключение, қазір түсіндіреміз. Қарап отырсаңыздар, мына үстіндегі нұсқаулыққа бір мән берейік. Subject ол бізде міне бастауыш, I ол мен. Speak деген сөз, ол қалай аударылады, білесіздер, иә. Сурет көріп тұрғандай, адам не істеп жатыр? Сөйлеп жатыр, иә. I speak English. Мен ағылшын сөйлеймін. Егер сөзбе сөз аударатын болсақ, мен ағылшын сөйлеймін деп аударылады.
Көрдіңіздер ме? Бірақ біз олай айтпаймыз ғой. Мен ағылшын сөйлеймін, мен магазин бардым деп. Яғни бізге бұл жерде бір жалғаулар керек, иә? Мен ағылшынша. Осы ша деген сөз бізге жетіспей тұр, иә? Мен ағылшынша сөйлеймін. Бұл жерде көріп отырсаңыздар, сөзбе сөз I speak English. Мен ағылшын сөйлеймін болып тұр, иә? Бұл бізде жаңағы исключение деп айттым, тұрақты тіркес болып саналады. Бұл жерде бізге ешқандай in, to, at деген сөздердің қажеті жоқ. Иә? Жай ғана I speak English деп жазасыздар, айтасыздар, иә? Бұл бізде сөздікте тұрақты тіркес дейді, иә? Бұл бізде бұрында қалыптасып қойған, бұл енді өзгермейді. Бізде тек осы аяқтағы шешіміміз осылай қалай бар, солай жаттап аламыз, иә? Ешқандай мынандай in, at деген сөздер қолданылмаймыз. Себебі бұл ағылшын тілінің ерекшелігі, иә? Егер өздеріңізге қиындатқыларыңыз келмесе, ағылшын тілі қалай бар, солай қабылдаған жөн, иә? I speak English, иә? Осылай қабылдаймыз. Мен ағылшын сөйледім, сөзбе сөз аударатын болсақ. Ал егер де мағынауи жағынан, мағынасы жағынан аударатын болсақ, қазақ тіліне аударған кезде дұрыс айтылу үшін мен ағылшынша сөйлеймін деп аударамыз. Енді транскрипциясына мән беретін болсақ, I ол түсінікті, speak көрдіңіздер ме? Екі қос нүкте бұл жерде созуды білдіреді. Сәл білдіреміз, иә, ақысын береміз. I speak English. I speak English, иә, Johnny English сияқты, иә. I speak English, иә. Көріп тұрғаныңыздай, мына жақта негізгі екпін бастапқы буынға түсіп тұр, иә. Мына екпін белгісінен кейін ол сіздерге белгі беріп тұр. Сіздерге бір маған назар аудар. Менен кейінгі сөз, менен кейінгі буын екпін дейді. Ударение соған түсіп тұр екен, иә. English, иә. Көріп тұрғаныңыздай бір қазақ тіліне ұқсайтын әріп көріп тұрсыздар, ыңға ұқсайды. Айтылуы да ыңға ұқсайды, иә. Қараңыздар. I speak English. English, иә. Ыңылдатасыз, иә. English. I speak English, иә. Дәл солай. I speak English. Көрдіңіздер ма? Қазақ тілде, ағылшын тілінде дыбысталу жағынан, айтылу жағынан кейбір жерінде ұқсайды екен, иә. Осындай ұқсастықтарды байқап отырсам, айтып отыруға тырысамын. Өте жақсы. Тағы бір қайталайық. I speak English, иә. Мен ағылшынша сөйлеймін. Бұл бізде негізінде ойлап көрсек, логика салсақ, шынымен де бұл жерде бір жатыс септігін білдіретін бір сөз болу керек еді. Біз оны қоймадық. Не себепті? Жаңағы басында айтып кеткендей, тұрақты тіркес, яғни исключение. Білесіздер ғой, иә? Қандай да бір ережеде кейбір кезде бір исключение болады. Осындай жерлерде бұл исключение болып тұр, иә? Соны жай ғана есте сақтап алыңыздар. Біз сіздерге әдейі астын сызып қойдық. Осыны жазып, конспекті қылып жазып қойыңыздар, иә? Құрметті талапкерлер. Жақсы, міне, келесі сөйлем өзіме қатты ұнайтын кинолардың бірі. Бұл бізде қазақша бизнес, иә? Бизнес қазақшаға, иә? Көріп тұрғаныңыздай, Нұрлан Қойынбаев ағамыздың киносы. Бұл жерде қателеспесем, бизнес Қазақстанда, Америкада болу керек. Көріп тұрғаныңыздай, осы суретте екі қара нәсілді кісі Рамазан Амантай ағамызбен сөйлесіп отыр. Сол кезде Рамазан Амантай ағамыз бір сөз айтып қалады, яғни бір сөйлемді айтып қалады. Сол сөйлем былайша айтқанда мемге айналып кетеді. Көріп жүрген шығарсыздар, иә, естіп жүрген де шығарсыздар. Ол бізде I go to school деген, иә. Егер шынымен де бұл киноны қарамасаңыз, сіз шынымен де бақытты жансыз, иә. Осы киноны қарауға кеңес беремін. Енді сөйлемге көшетін болсақ, I go to school, иә. I go to school, иә. Мен мектепке барамын деген сөз. Мына to деген сөзге мән беретін болсақ, бұл бізге бағыт бағдарды білдіретін сөз екен, иә. Мысалға, батыс септігінің жаңағы мектепке, мысалы, мектепке га, ге, ка, ке деген сөздерге жауап береді, иә. Жалғауларға. Мысалға, I go to school ол бізде мен, go деген, кешірім сұраймын, go деген сөз ол барамын. I go, мен барамын, to school, мектепке, иә. To деген сөз бізге бір бағыт, бағдарды, орынды, бір қозғалысты білдіреді, иә. To. Түсініктірек болу үшін тағы бір мысалды қарайық. I go to school жаңа айттық. Мына жақта соңында транскрипцияға мән беріңіздер. Екі қос нүкте тұр, иә. Өте керемет. I go to school. I go to school. Келесі мысал, I go to the park, yeah? I go to the park,
мен саябаққа барамын. Көрдіңіздер ма? Бір жаққа баруды, бір қозғалысты білдіретін сөз to белгісін қолданамыз. I go to the park, yeah? To the park. Мен саябаққа барамын, yeah? Өте керемет. Келесі мысал, I go to work, yeah? Мана work'ті білеміз, есіңізде шығар. Суретке де бір қарап қойсақ. Негізінде кейбір кезде сөйлемді аудармай-ақ, мына суретке қарап уже ойлауыңызға болады, иә? Егер де сіздер өздеріңізге челлендж қойсаңыздар да болады. Мына сөздерді аудармай тұрып, суретке қарап аударып алсаңыздар болады уже. I go to work, иә? Аудармасы мен to work жұмысқа барамын. I go to work, иә? Мен жұмысқа, осы қа, міне, қа деген осы to деп белгісімен беріліп тұр, иә? Мен жұмысқа барамын. Өте керемет. Алайда жаңағы айтқандай кейбір кезде тағы да айтам, иә? Кейбір кезде бағынбайтын кездер болады, бағынбайтын сөйлемдер болады. Бір осындай бір назар аударатын мысал бердік, иә? Қарап отырсаңыздар, бізде екі етістік кездесіп тұр. Want және work, иә? Қараңыздар, I want. Want деген сөз бір нәрсені қалау, иә? Мен бір нәрсені қалаймын, қажет етемін деген мағыналарға келеді. I want to walk, иә? I want to walk. Мен жұмыс істегім келеді деп аударамыз, құрметті талапкерлер. I want to walk. Мен жұмыс істегім келеді. Бұл жерде to жазылады, бірақ аударған кезде бұл жай ғана түсіп қалады, құрметті талапкерлер, иә? Осы сөйлемде именно to деген белгі бізде түсіп қалады. Бірақ жазылатын кезде жазылады, бірақ түсіп қалады. Осындай бір ерекшеліктерді сіздерге көрсету үшін айтып жатырмыз, иә? Келесі сөйлем. I, иә? Бұл жерде көріп тұрғаныңыздай суретте екі бауыр тұр. Біреу ағасы, біреу інісі. Бұны айту үшін бізде осылай жазылады. I have деп жазылады. Көріп тұрғаныңыздай бірінші бастауыш, одан кейін барып міндетті түрде етістік. Have деген сөз аударылады менде бар, иә? Менде бар. Мына жақта бос орын тұр, қазір оны түсіндіреміз. Brother, иә? Көріп тұрғаныңыздай менде бауыр бар, немесе ағам бар, немесе інім, немесе көкем. Әр аумақта әрқалай, бірақ мағынасы бір. Бауырым бар дейді, иә? Енді қараңыздар, бізде ағылшын тілінде мынандай мәселе бар. Егер де мына зат есім, brother деген бізде зат есім, саналы зат есім болса, саналатын зат есім болса, яғни біз санай аламыз ғой, бір бауыр, екі бауыр, үш бауыр деп, иә? Және де ол жекеше түрде келсе, көріп тұрғаныңыздай бізде зат есім жекеше түрде келіп тұр, және де ол саналатын зат есім болып тұр. Ал егер де бізде зат есімнің алдында саналатын зат есім болса, ол және де жекеше түрде келетін болса, оның алдында міндетті түрде деген әріп жазылады. I have a brother, иә? Оны қазір түсініктірек болу үшін мына жаққа өтеміз. Міне, осыны жазып алыңыздар, еске сақтап алыңыздар, түртіп алыңыздар. Деген әріп, оның алдында міндетті түрде дауыссыз дыбыстың алдында тұрады. Ал N деген сөз дауысты дыбыстың алдында тұрады, иә? Түсініктірек болу үшін қазір мысалмен келтірсек, қараңыздар, жаңағы сөз I have a brother, иә? Менде бауыр бар, менде аға бар, іні бар, иә? Мән беретін нәрсеміз зат есімнің бірінші бас әрпіне мән береміз. Бас әрпі бізде дауыссыз дыбыс болып тұр. Дауыссыз дыбыс болып тұрса, оның алдында міндетті түрде a, яғни дауысты әріп тұрады, иә? Егер құрметті оқушылар түсінбесеңіздер, артқа тағы да айналдырып бір қарап жүресіздер, иә? Ал біз жалғастырайық. Келесі сөйлем. I have idea. Көрдіңіз ғой, оқылуын idea, яғни идея деп жазылады, бірақ орысша, қазақша идея деп айтпаймыз. Оны ағылшынша айтқан кезде idea, екпін соңғы буындарға түсіп тұр, көріп тұрғаныңыздай idea. I have, айттық, have деген менде бар, I have, бұл подсказка беріп қойыппыз ғой, міне. N деген сөз, I have an idea. Менде суретте көріп тұрғандай бір идея бар, бір ой бар, бір ой туындады ойымда, I have an idea. Дәл солай. Неге десек, себебі зат есімнің бас әріпі дауысты әріптен басталып тұр.
егер бізде дауыс ойбай зат есім дауысты әріптен басталып тұрса, міндетті түрде оның алдындағы сөз дауыссыз әріптен аяқталуы қажет. Осы қағиданы ұмытпаңыздар, иә. Осыны жаттап алсаңыздар, түсініп алсаңыздар, бұл сіздерге оңай. Алдағы уақытта амандық болса, практика жүзінде осыны түсініктірек, одан көптеген мысалдармен түсіндіруге тырысамыз. Ал келесі сөз, суретте көріп тұрғаныңыздай, қарындасы, иә. Sister деп біз білесіздер, иә. Қарындас деп әпке немесе кейбір жерлерде мысалға әпке дейді, апа дейді, иә. Сол осы әпке, апа, қарындас, сіңілі дегенде sister деп айтамыз, иә. I have a sister, иә. I have a sister. Көріп тұрғаныңыздай екпін алғашқы буынға, иә, түсіп тұр. I have a sister. Менде қарындасым бар, сіңілім бар, немесе апам бар, әпкем бар деп айтамыз. Мына жердегі әріпі бізде бірлікті білдіреді, иә. Егер міндетті түрде бізге сөзі келсе, бұл жерде бір деген сөзді түсінуіміз керек. I have a sister, иә. Менде бір ғана қарындас, апа бар деген сөз, иә. Соны еске сақтап алыңыздар. Келесі сөйлем. I, ол мен, have, бар, a car, иә. Менде көлік бар, иә. Көріп тұрғаныңыздай my dream car, иә. Менің жаңағыдай арманымдағы көлігім деп жазылып тұр. I have a car, иә. Менде көлік бар. Осы деген сөз бір деген сөзді жауап береді. I have a car. Менде бір ғана көлік бар деп. Егер сізде 2 немесе 3 немесе одан да көп болса, I have a lot of cars немесе I have 2, 3 деп кете бересіздер, иә. Ал бұл жерде сөз келді ме, болды. Ол бізде бірлікті білдіреді. I have a car деді ме, болды. Бізде бір ғана көлік бар деген сөз. I have a car. Көрдіңіздер ме? Біз р-ны айтпаймыз, керісінше созамыз. I have a car, yeah? I have a car. Тағы бір арттан қайталай өтсек. Бұл жерде қолданды I have a brother, yeah? Себебі неге? сөзінен кейін зат есім бізде дауыссыз дыбыспен басталса, сөзі жазылады. Ал егерде оның алдындағы сөз дауыстың дыбысының алдында сөзі тұрады, иә. Міне, мысалға, бұл жерде болу керек. I have a brother себебі бас әріп дауыссыз дыбыстан басталып тұр. Ал келесінде бізде дауыссыз дыбыспен аяқталып тұр, зат есім дауыссыз дыбыспен басталып тұр. Осыған мән беріңіздер, иә. I have an idea. Менде идея бар. Менде бір ой туындады. Келесі I have a sister, иә. I have a sister. Менде қарындас, сіңілі, әпкем бар. I have a car. I have a car. Менде көлік бар, иә. Өте жақсы, керемет. Міне бұл өте танымал мем, иә. Бұл бізде көріп тұрғаныңыздай бір кісі былай тұр. Бұл сөйлемнің мағынасы I think so, иә. Мен солай ойлаймын, иә. Я так думаю дейді ғой орыстар. Мен солай ойлаймын. Осылай аударылады. I think so. Көріп тұрғаныңыздай тағы да иә, беріліп тұр. Қазақша ұқсайтын I think so, иә. Тағы бір қайталап жіберейік. I think so. Think деген сөз бізде етістік. Ол мен солай ойлаймын. Ойлау дегенді білдіреді етістік, иә. I деген ол мен, think ойлау, so деген солай. Мен солай ойлаймын. Көрдіңіздер ғой, тағы бір қайталап өтейік. Сөйлем құру үшін бізде міндетті түрде алғашқы орында subject тұрады, яғни бастауыш ол бізде I, және де оның қасында verb, ол think. Және қасындағы баяндауыш, толықтауыш деп кете береді. Пока бізге керегі subject және verb. Яғни сөйлем құру үшін жай ғана зат есім, және де бастауыш және де етістік керек. Бастауыш, етістік. Соны сақтап алыңыздар, иә. Соны еске сақтап алыңыздар. Келесі сөйлем қарап отырсаңыздар, қарап отырсаңыздар, бір кісіні көріп тұр, иә. Оны айтылу үшін I see it, иә. Мен оны көріп тұрмын, иә. I ол мен, бастауыш, see ол деген көру, көріп тұрғаныңыздай. I see it. Мен оны көріп тұрмын, иә. Мен оны көріп тұрмын, көріп тұрғаныңыздай. Міне, транскрипциясына мән берейік. I see it. Мына жақта 2 берілгендіктен, 2 деп айтатқанымыз ағылшынша әрпін деп айтады, иә. Осы ағылшынша әріптерінде 2 берілсе, иә, біздерде ол қосарланған болып созылады, иә. Бір мына жақта 2 әріп бар сияқты оқисыздар.
I see it. Yeah, I see it. Түсінікті деп ойлаймын. Келесі, көріп тұрғаныңыздай, жас баланың қарны ашып тұр, бір нәрсені қалап тұр, иә. Мен бір нәрсені қалаймын деп айту үшін I want it. Мен осыны қалаймын. Көріп тұрғаныңыздай, бір тамақ жеп алғысы келіп тұр, иә. Манты жегісі келіп тұр дейік. Мен просто өзім мантыны жақсы көргендіктен бір мантыны алдым ойыма. I want it, иә. Мен осыны қалаймын, иә. I want it. Мен осыны қатты қалап тұрмын, иә. I want it. Осылай. Мен қалап тұрмын осыны. Немесе оны, иә. Subject тағы қайталап айтамыз. I ол бізде бастауыш. Want етістік. Және де содан барып уже баяндауыш, иә. Келесі сөйлемге назар аударсақ. Міне, суретте көріп тұрғаныңыздай екі адам сөйлесіп жатыр. Өткен кеткенді еске алып, баяғыны еске алып жатыр. Осы нәрсені мен еске аламын деу үшін remember сөзі қолданылады. I remember it, иә. Я, мен ол нәрсе есімде, немесе есімде сол бір кездер, иә. I remember it, иә. I remember. Менімен бірге қайталаңыздар. I remember it, иә. I remember it. Қарап отырсаңыздар, екпін екінші буынға түсіп тұр. I remember, иә. Ерінбей бірнеше рет қайталай беріңіздер. I remember it, иә. Мен есімде ол нәрсе. I remember it. Көріп тұрсыздар, иә. Тағы бір қайталап жүрейік. I remember it. Көріп тұрғаныңыздай, р жазылды, бірақ айтылмай қалды. I remember it, иә. Өте жақсы. Келесі сөйлем. Дәл сол сөйлемге ұқсас, бірақ алайда мұғалім және де осы оқушыны еске алып отыр. Я, мен сені өте жақсы білемін, өте жақсы сен мен есімдесің деген сияқты сурет көріп тұрғаныңыздай осындай сурет берілген, иә. Енді сөйлемге мән берсек, I ол мен, remember есімде, it very well, иә. Ол нәрсе менің есімде жақсы сақталған, иә. Сәл қиындатып жібердік па? I remember it very well. Very деген өте жақсы, иә. Өте жақсы. Very деген өте, well деген жақсы. Бұл нәрсе менің есімде өте жақсы сақталған, иә. I remember it very well. Көріп тұрғаныңыздай, мына жерде сәл қате кеткен. Көріп тұрғаныңыздай екпін екінші буынға түседі. Себебі мына екпін белгісі келсе, одан кейінгі әріпке түседі, иә. Мына жерде кішігірім қате кеткен, оны алдын ала кешірім сұраймыз. Өзіміз қатемізді байқап жатырмыз. Қазақ айтады ғой, шағылмайтын жақ сүрінбейтін тияғы жоқ. Сол себептен айып етпеңіздер. Екпін мына үш әріпке түседі. Remember. Екпіннің белгісінен кейінгі әріпке түседі. I remember it, міне, very well. Екпін белгісі келді, одан кейінгі буынға түседі, иә. Very well. Тағы бір қайталап жүрейік. I remember it very well. I remember it very well. Өте жақсы. Келесі, көріп тұрғаныңыздай суретте біз, иә, яғни бірнеше, былайша айтқанда бірнеше адамдар дейміз ба, бірнеше топ тұр, иә. Бір топ тұр дейікші, иә. Ішінде бір 4 мүше бар. Бір-бірімен бүйтіп түсініп, қол алысып жатыр, иә. Бұны бір-бірін түсінгеннің белгісі, иә. Көріп тұрғаныңыздай, мынау да белгі. Біз түсіндік сені деп айту үшін, немесе біз капитанды түсіндік, иә. We understand you, иә. Естеріңізде болса, understand деген ол түсіну. We understand you. Біз сені түсіндік, иә. Біз бір-бірімізді түсіндік. We understand you. We, иә, understand you. We understand you, иә. Біз түсіндік сені, иә, біз сені түсіндік деп аударылады. Өте жақсы. Келесі сөйлем. Міне, тағы да біз айттық, иә. Ойбай. Мына суретке мән берсек, бір-бірімен сөйлесіп жатыр, иә. Бұлай ойлайық. Ойша бұлар ағылшынша сөйлесіп жатыр деп ойлайық. Біз ағылшынша сөйлеп жатырмыз деп айту үшін жай ғана мына сөздерді айтамыз. We speak English, иә. Мына жақта ша деген жалғау керек емес ағылшын тілінде. Бұл тұрақты тіркес болғандықтан қалай бар, солай қабылдаймыз, иә. We speak English, иә. We speak English. Біз ағылшынша сөйлеп жатырмыз, иә. Speak деген сөйлеу.
We speak English. Біз ағылшынша сөйлеп жатырмыз. Мына жерде транскрипцияда екі қос нүкте, бұл жерде созуды білдіреді, иә. We speak English, иә. Johnny English. We speak English. Біз ағылшынша сөйлесіп жатырмыз. Өте жақсы. Келесі сөйлем, суретте көріп тұрғаныңыздай бір мафиози сияқты бір адам нұсқап тұр, иә. Сен білесің бұны деген сияқты. Көріп тұрғаныңыздай you, сен немесе сіз, одан кейінгі етістік know it, иә, know деп оқып жүрмеңіздер. You know it, сен білесің бұны, иә. Көріп тұрғаныңыздай you know it, иә. Бірінші міндетті түрде бастауыш келіп тұр, одан кейінгі етістік, иә. You know. Қайталай беріңіздер. You know, иә. You know. Сол кезде мына құрметті талапкерлер, міндетті түрде айтып, бірнеше рет қайталап отырыңыздар, иә. Айтып, ұялмаңыздар, себебі бізге шығарылу өте маңызды. Егер бұны біз айтпасақ, шығармасақ, бізде бұл шықпайды. Әріптер, дыбыстар, иә. You know it. Сен немесе сіз білесің бұны, немесе оны. Сен оны білесің деп суреттегідей белгіленіп тұр. Өте керемет. Келесі сөйлем. Суретте көріп тұрғаныңыздай бір адам нұсқап тұр, иә. Мына жақта біреу көріп тұр. You see it, иә. Мен бірінші айтпай тұра тұрайын, өздеріңіз аударып көріңіздер. You, ол бізде естеріңізді түсіріңіздер. You деген сен немесе сіз. See деген бастапқы суреттерде өттік. Ол see деген бізде көру, иә. Міне фотода сіздерге әдейі осылай ыңғайластырып берілген бір нәрсені көріп тұрғандай. You see it. Сен оны көріп тұрсың, иә, немесе сіз оны көріп тұрсыз деп аударылады бұл сөз, иә. You see. Мына жақта қос нүкте тағы айтқанымыздай, егерде екі и әріпі қосарланып берілсе, ол сәл ғана созылады. I see it. Сіз немесе сен көріп тұрсың, немесе көріп тұрсыз, иә. Өте керемет. Келесі сөйлем. Көріп тұрғаныңыздай бірнеше адам бір жаққа бара жатыр. Біз ойымызша келтірейік, бұлар жұмысқа баратыр деп, иә. Бұлар бір-бірімен әріптестер жұмысқа баратыр. Енді біз айтуымыз керек, олар жұмысқа баратыр деп айтуымыз қажет, иә. Олар бізде еске түсіреміз. Олар бізде қалай болады? Бірінші міндетті түрде бастауыш. They, олар, бір жаққа бару, ол бізде go. They go. Олар баратыр. Қай жаққа? Естеріңізге түсіріңіздер. Бағыт бағдарды білдіретін белгі бар. Ол бізде to, иә. Бір жаққа баруды, қозғалысты, бір жаққа орынға, мекенге баратқан кезде біз міндетті түрде to деген сөзді қолданамыз. Қазақша баламасы бір батыс септігіндегі жалғауларға ұқсайды, иә, біз мана айттық. Мектепке, жұмысқа, немесе ауруханаға деген сияқты, иә. They go to work, иә. They go to work, иә. Олар жұмысқа бара жатыр, иә. They go to work. Тағы бір қайталап жіберейік. They go to work. Құрметті талапкерлер, мынандай сіздерге маркерлермен сурет берілген. Бұл сіздерге ескертпе ретінде осыларды маркермен астын сызып, немесе белгілеп, конспект жазып, осылай жазып отырыңыздар міндетті түрде. Себебі бұл алынған ақпарат аз уақыттан кейін кетіп қалуы мүмкін. Оны сақтап қою үшін, былайша айтқанда, тасқа қашағандай бір жерге түртіп жазып қою керек. Соны сіз қайталап бекітіп отырасыздар, иә. Келесі сөйлем. You speak English very well. Суретте көріп тұрғаныңыздай, бұл жерде адам белгілі бір тілде өте жақсы сөйлеп тұр, иә. Өте еркін түрде сөйлеп тұр. Осы Құдай амандығын берсе, бізге де осы еркін сөйлеуге деңгейге жетейік, иә. Және де сіз, оқырман, талапкер, құрметті, осы еркін деңгейге, ағылшын тілін осындай бір деңгейге дейін жетуіңізге тілектеспін, иә. Жақсы, енді сөйлемімізге көшетін болсақ. You speak English very well. Бұл сөйлемді сөзбе-сөз аударатын болсақ, сен ағылшын өте жақсы сөйлейсің. Сен ағылшын. Көрдіңіз ғой, иә? Бұл тұрақты тіркес болғандықтан осылай жазылады дедік, иә? Егер дұрыс түсінбесеңіздер, құрметті оқырман, тағы бір артқа шегініп, бір өткізіп қарап алыңыздар, иә? You speak English very well. You бізде созылып тұр, себебі қос нүкте беріліп тұр. Келесінде сөзде де сондай сәл созамыз. You speak English very well. Тағы бір тезірек. You speak English very well. Тағы бір рет.
ергезек 3 рет. You speak English very well. Я? Сен ағылшынша еркін түрде сөйлейсің. Я? Өте керемет деңгейде. Өте жақсы. Келесі сөйлем, көріп тұрғаныңыздай екі адам бір досына көмектесіп жатыр, я? Немесе танысына. Яғни осы сөйлемді айту үшін мына екеу олар маған көмектесті деп айтайық. Олар бізде бастауыш. They help. Бұл бізде етістік. They help me. Олар маған көмектесті, я? Олар маған көмектесті. Түсіндіңіздер ғой? They help me. Me деген кезде сәл созылады. Көрдіңіздер ғой? Транскрипцияда. They help me. Олар көмектесті маған. Өте керемет. Келесі сөйлем, мына суретті көрсеңіздер, сіз не деп ойлайсыздар, я? Осыны бір мезетке тоқтатып, комментария жаза кетіңіздер, не ойлағаныңызды. Мен бұл жерде мынандай ойладым. Орыс тілінде мынандай бір афоризм бар. Око за око, зуб за зуб деген, я? Сол нәрсеге ұқсайды. Око за око, зуб за зуб, я? Әділдік орнату мақсатында осындай бір сурет берілген. Ал енді сөйлемге келетін болсақ, we remember it. Біздің есімізде бұл, я? Remember есте сақтау, я? Есімізде. Бір нәрсе есімізде сақтау. Remember осы бір нәрсені есте сақтау. We деген ол бізде біз. Remember есімізде ол, я? Немесе ол есімізде, я? Осы нәрсе біздің жадымызда, есімізде сақталған. Есімізде. We remember it, я? Өте жақсы. Келесі, суретте көріп тұрғаныңыздай Қазақстан мемлекеті ел берілген. Айтсақ сөйлеммен, біз енді айтып көрейік, я? Өзіміз қарамай, біз осы елде мемлекетте тұрамыз деп, я? Айтылуы we live in this country, я? Көріп тұрғаныңыздай инді мана айттық, я? Бұл бізде үлкен аумақты жерлерге ин деп қолданылады, я? Ин деп үлкен елге, қалаға ин деп қолданылады, я? Ал кішігірім аумақтарға біз айттық at сөзі қолданылады. Оны амандық болса, келесі сабақтарда тереңірек өткізетін боламыз, я? Түсіндіріп, тәтті болып өткізетін боламыз, амандық болса. Жақсы, енді транскрипциясына мән берейік. Бізде we созылып тұр. Live in this, yeah, country. In this country. Мына бір сақау ұқсас шығады, yeah? This, the. In this. We live in this country, yeah? Country емес, yeah? Немесе country емес. Транскрипцияда белгіленгендей country. We live in this country, yeah? Біз осы елде тұрамыз, yeah? Өте керемет. Көріп тұрғаныңыздай, міне сурет Ақтөбе. Енді айту үшін мен осы қалада тұрамын деп айту үшін I live in this city. Мен осы қалада тұрамын, я? I live in this city. Өкінішке орай транскрипция жазбаппын. Айып етпеңіздер. I live in this city, я? Керемет. Келесі сөйлем. Карта берілген. Дәл соған ұқсас жаңағы сөйлемдерге. Енді біз осы жерде тұрамыз деп айтуымыз керек. Here сөзі естеріңізде шығар. Осы жерде, осы орайда деген аударылады, я? We бізде бастауыш, тағы бір қайталайық. Live етістік, here баяндауыш, я? We live here, я? Біз осында тұрамыз, осы жерде, я? Біз осында, осы жерде тұрамыз. We live here, я? Және де комментарияға жаза кетіңіздер, қаяқта тұратындарыңызды, қай регионда, қай жерде, я? Ағылшынша жазсаңыз тіптен жақсы. Жақсы, жалғастырайық. We live here. Біз осында тұрамыз, я? Өте жақсы. Құрметті талапкер, соңына дейін тыңдағаныңызға, соңына дейін қатысқаныңызға сізге көп рахмет. Сізге осы сәттілік тілеймін. Осы еркін нөлден бастап, еркіндік деңгейіне дейін ағылшын тілімізді басынан аяғына шейін жеткізуге тілектеспіз. Сіздер де тілектес болыңыздар. Бірге дамып, осылай бірге бір-бірімізді қолпаштау керек, себебі шыны керек осындай қазақша контент өте аз. Яғни ютубта ағылшын тілін орысша жазсаң, бүткіл контент толып тұр да, бірақ өкінішке орай қазақ тілінде жоқ демеймін, я? Бар, бірақ аздау деңгейде. Осы бір контент, қазақша контентті көбейту мақсатында жасалып жатқан жұмыстар, я? Осыны қабыл аларсыздар, құрметті оқырмандар. Лүпіл басып, подписка жасап, және де жақындарыңызға таратып,
Осы үзбей қарап отырсаңыздар, иә. Құрметті оқырман, сізге көптен көп рахмет. Бізбен бірге болыңыздар. Қош, сау болыңыздар.